атам менің аштық болған деуші еді. Шүкір Алла, көргенім жоқ мен соны. Түйір нанға зәру болған кезектің мен туғанда біткен екен ең соңы. Атам менің соғысталы бесіне сөйлеуші еді, қас дұшпанға өшіге. Соғыс қызық екен ғой деп отырам, ұзақ қарап орден толы төсіне. Құдай жоқ деп атпан саған уақытта, атам есін алып терең ойға батыпты. Есін алып тек Алладан қорқатын, қазіргі ұрпақ деді неткен бақытты. Атқан қазақтың ер ұлдарын, сынады атам жұрттың білеу жолдарын. Нағыз байлық деп санады ол жерінде, әр қазақтың аман есен тұрғаны. Адам маған мұңын айтты бұрынғы, оның бұрын көрмей өскен буынның. Назарбаевтың сұлтанның тұсында тәуелсіздік алғаннан соң туылдым. Өтсенетін ертеңге сенім деп, өстеледі елбасыға електеп, өткеніміз қазақ төзім ұстаған, дәл осында күнді аңсаған еліктеп. Нұр атамыз шекараны бітін қып, бодандықтың болуынан құтылдық. Естілігін естіген мен адамның ешқайсысын көрген жоқпын, шүкірлік. Шетел асып, түрін көрдім сан елдің, азат елдің айбынына дәленмін. Назарбаев басқаратын елден деп, бізге қазір назар ауған әлемін. Ынтымақтың ырысына бөленген, мемлекеттің көш ілгері деп көп елден, үрейленбей жүрген елді арман не, бомба құлап кетті ма деп төбемнен. Тарихтағы ең бақытты ұрпақпын, көк байрақтың саясында көгерген. Байлықта да шек жоқ сірә мендегі. Елтаңба мемлекеттің кең жыры, елбасының елге арнаған сыйлығы, ең әдемі елордаң бар мендегі. Менің елім әлемнің ақ барысы, елім бар еркін елдің намысы. Тарихтағы ең бақытты ұрпақпын, дүниені дүр сілкіткен дауысы.